Менің анам Майғазиева Мейрамкүл Қордабайқызы 1960 жылы қараша айының 6-сында дүниеге келген. Мейрам күні, ол кезде енді Мейрам болған. Содан кейін Мейрамкүл деп есімін қойған. Отбасында 10 адам, оның анам екіншісі. Үлкен әпкесі бар, одан кейін бәрі іні, сіңлілер. Енді Аллаға шүкір, анамның 3 ұлы бармыз. Тұңғышы менен кейін екінім бар. Анам мамандығы негізі ветврач болған. Бірақ оны толықтай дамытпады, өйткені әкемеге қосылғаннан кейін әкем үйде отырасың, мен жұмысты мен істеймін деп. Сондай болған ғой үлкен кісілер. Ең қатты анама таң қалатын, қызға қарайтын жері ол жалғыз мен емес, жалпы бүкіл әулет. Ол қонақ жайлығы. Расымен де қонақ күтуді Мейрамкүлден, Мейраштан үйренді, Мейраш дейді әкем. Содан үйреніңдер, соған қараңдар деп енді көп кісі, келген кісі соған қатты тамсанады. Енді соншалықты қарапайым өзінің өте биязы мінезімен жүргенде. Жас кездегі балалық шақтағы анамның мейіріміне қанықпын деп айталам, Аллаға шүкір. Алла көп көрмесін. Қатты еркелетті де, еркелететін жерде, ақыл айтатын жерлерінде толық ақылында айтты. Енді көп жерде әкем көбіндесе, командировкада көп болды жас кезімізде. Әлесінен кетпейді. Әкемді сағынып күтіп отыратынбыз. Әкенің орын өте қатты айтатын. Ей, әкең келатыр, ей, әкең бүйтіп отыр. Ей, барсай деп, қазір сөз естейсің ғаны айтты ғой, неғы бір айтқанда орындай салмайсыңдар деп. Енді әкемнің сыйлаған менің анамдайық сыйласын деп ойлаймын енді кез келген әйел азамат. Әкемді қатты құрметтейді, қатты сыйлайды. Әкені бізге идеал қып көрсеткен ол анам. Негізі әкем боксшы болған қалады. Өйткені мен мектеп қабырғасында жастайымнан ән айтып қатар жүргенмен бокспен шұғылдандым. Бокстың өте жоғары көрсеткіш жоғарғы дәреже көрсеттім де. Әкем мен боксшы болады деп ойлады. Алматыға келіп, кішкене арман қолап, әрінге келіп деп. Енді бұл да бір Алланың қалауы ғой. Өнер жолы таңдалып, Аллаға шүкір арманымыз адастырған жоқ. Енді анам сол өнер жолына түскен кезде, әкең не дейді, әкең не дейді деп көп соны ойлады. Бірақ өзі қалады анам әнші болғанында. Өзі баяғыда әлі есінен кетпейді. Сәкен Майғазиев, мен ағам ғой, анамның ең кенжелер Тәкен, оның алдында Сәкен аға. Сол кісілердің қолында Алматыда өстік, бұл айтқанда Алла разы болсын. Сол кісілердің әуелі Алла, сол кісілердің арқасында топ болып жүрміз, сол кісілердің арқасында осылай. Демеуімен әншілікті алып жүрміз ғой, бұл айтқанда. Сол ағам ең бірінші маратон барып ән айтып тұрған кезде, артында ағам пианинода ойнап отырған кезде көріп, жылаған есімде. Мен кезде кішкентаймын, қатты кішкентаймын, бірақ есімде. Мамам неге жылап отыр деп, қуанғанынан соншалықты жылап кәдімгідей сөйтіп отыр да. Сол сәттерді мен өзім экранға шыққан кезде елестеттім. Көзім жасалған кездер болды. Үйде отырып, баласы бәйге шапса, ана сөйтіп отырып тақым ұқсады. Оның бәрі тілеп отқандарын, дұғалары құлағыма келеді. Мен алыста жүрген кәдімгідей келеді, өйткені мен сезем. Балам аман болсын, балам аман жүрсін. Жаңа құшақ қотырған кезде де көбінесе айтпаймын. Қонған кезде бірақ айтам. Келдік, қондық аман есімді. Ой, астанаға барасыңдар, ой, ақтаудасыңдар ма? Айтпадың ғой деп. Мысалы, айтсам да уақытын айтпай, айтпесе мұны отырайын деп отырмын десең, уайымдап сол сәтті кішкене уайымдаған қаламайсың. Енді көп жағдайларда анама білдіртпеуге тырысамын. Қатты уайымшыл. Ұйықтамайды. Мен қай уақытта келсем де тұрып осы отыратын. Мысалы, мектепте жүрген кезде, мысалы, Шымкентте, мектепке дейін Шымкентте болдық қойын. Мысалы, көп жерге сұранып кетесің, жігітсің, жаңағыдай. Сол кезде кішкене кеште етіп, таңға жоқ келіп жатсаң, анаң ұйықтамай тұрғанын, таң қалатын, соны уайымды. Бұл енді қандай қызық шығып болса да шықпайын деп та. Жаңа анамның несін уайымдағанын көргім келмейді.
білем де соншалықты уайымдағанда күндіз кәдімгі көзі кіртиіп отыратын, бірақ ешқандай білдіртпейтін. Сонда түні бойы сені күтіп отқан кәдімгі есіме кетті. Сондықтан көп уайымдатқым келмейді. Алматыда да енді адамның басында жиі проблема болады ғой, енді адам бұл проблемадан құралған. Көп нәрсені айтпауға тырысам. Өзім шыны керек. Енді көп нәрсені анам білмейді. Жай жауап қоямыз. Нелерімде бірдеңелер білдіріп қойса, анам білсе, әкеме білдіртуге тырысамыз. Ал әкем қатты қатал. Менің әкем өте қатал адам. Енді бірақ рет сұранасын, бірақ рет айтасын болды. Сал, балдарға сал, қалжында айтамын. Әкем не газет оқып отырады, не теледидар көріп отырады. Енді осындай кітап оқып отырады, немесе деген сияқты. Деп теледидар қарап отырған кезде, пап, деп еркелеп тұрасың ғой өзің. Балдармен жиналсақ па деп жатырмыз Шымкентте көп қой нелер жаңағы торнадоға дейді неге дейді жаңағы жаспыз. Сен балаларға барып кішкене кешікпей келемін ғой. Жай айтасың, көзің әкең негізі теледидарда да көз. Бірақ саған қарап тұрған сияқты өзің басқа жақтасың да, бірақ ауызбен айтып отырсың. Үндемей отыра береді осылай. Сен мына жақтасың, үндемей отыра береді. Үндемей шығып кетесің болды. Болды, оны жібермеді деген сөз. Боласың шығып кетесің да ана жақтан. Екінші рет айтуым керек. Мүмкін естімей қалған шығар. Күдікті ойда сонда екі рет қайталай салуға болады ғой. Папа деймін да деп айтсаң болады ғой. Сонда бұрылып қараса бітті да анау кәдімгідей. Сұстылығы әкемнің қатты жаңағы несі өте мықты да әулет. Әкем 11 адам отбасыда. Бесіншісі әкем. Өте адал, өте әділ адам. Оны айтқан кезде бәрі сол әкеме кішкене бағынып отырады да. Отбасында енді әкемнен үлкен ағалары бар, әпкелері бар. Бірақ әкемнің орны кәдімгі ерекше. Оны барлығы білет, оны барлығы келіп, бетімізге де айтады. Сен енді әкелерің ой, апаларың деп. Енді жаңағыдай қатал кісі де өте. Тәртіпке енді сұмдық қатал. Жаңағы Шымкентте бізде қызықшылық көп болатын ғой. Ой, пәленше біреу төбелесіп қапты, біреу бүйтіп қапты. Осыдан жаңағы стол ұрған кездегі ана дыбыс есімнен әлі кетпейді ме? Мына саусақпен стол ұрған кездегі дыбыс. Жай ішін түрімізге қарап. Осыдан осылай естейін, пәленшенің ұлы өстіпті деген. Қатты айтатын. Біт содан кейін төбелесте болды ғой, бәрі болды. Соншалықты жасырғанымыз енді ондай жасырған енді ешкімнің қолына келмейтін шығар. Соншалықты қорықтық та өйткені әкеміз, өйткені қаталдығын қатты көріп өстік. Аллаға шүкір сол қаталдықтың арқасы деп ойлаймын. Қазір осындай деңгейге жауапкершілігі мол, тәртіпке мықты деп. Енді әкем туралы айтатын болсам, әкем қазіргі таңда Шымкент қаласында үлкен Юкстрой сервис деген компанияны басқарады. Әкемнің есімі бибасы, әкесінің аты Мұхан, Абилдаев бибасы Мұханұлы. Атына заты сай бибасы, билердің басы. Енді өз отбасында, өз әулетімізді бәрі бір ауыздан әкемізден ақыл сұрайды. Той жиын болса да, той қырқын болса да әкемізге келіп ақыл кеңес сұрайды, ақылдасу шай келіп ақылдасады. Беке осылай болса қалай болады, былай болса деген сияқты. Атына заты сай әкеммен қатты сырласа бермеймін. Бірақ бір сөйлескенде өте терең мағынада сөйлесеміз, болды, сол жеткілікті. Өте ерім мінезді. Енді өнерге келіп, менде де ол мінездің бәрі бойымда да өнер қанша деген адамды жұмсақ қылып жібереді. Өйткені қаншама үлкен қауыммен, бүкіл халықпен араласасың. Тана мен данаша, бала мен балаша сөйлеуді үйретеді негізінде өнер. Өте адамды жұмсақ қылып жібереді. Кез келген жерде көзіңнен жасын шығарып жібереді. Одан адам тәкаппарлығын ұстамайды. Өнер адамдары. Енді барлығы деп айтамын, бірақ өнер адамдары өте қатты жұмсақ келеді. Содан кейін шығар көбісі айтады. Негізі бір әкеңнің мінезін көргендей боламыз, бірақ сен жұмсақсың ба деп айтады да. Мен әкем сол спортшы, боксшы болғанды қалаған шығар, бірақ өнер жолында таңдағаныма қатты қарсы емес. Қазіргі таңда қуанып, көп батасын беріп айтады. Бүйтпе, сүйтпе, онсыз да белгілі да. Егер шылым тартып қойсаң, ішімдік ішіп қойсаң, сен ол кісінің ұлы емессің.
Мен анық айта аламын, оғылым да өлсе де айтып беруім керек. Енді айтады ғой енді, барлық айтып жатады ғой енді. Мен ішкен емеспін, шеккен емеспін деп енді әрине кім экран алдында ішкен шеккен айтады. Бірақ нақтырақ ақиқатын айтқанда мен дәм көрген емеспін расында. Қызықтап болсын дейді. Болады ғой енді. Кез келген ұлда болған ол нәрсе негізінде. Бірақ көрген емеспін. Әкем бір жерден қарап тұрған көріп қоятын сияқты. Ол біліп қояды. Ол көзіне тіке қарасаң болды, оны өтірік айта алмайсың да. Көзіне қарайсың, бітті сен бойыңдағы бүгінгі істеген графиктің бәрі соған айқын болып тұрған сияқты көрінеді де бізге. И содан кейін маған әйтпесе болды балдар. Мен өте бұзық ортада да өстім, ақын ортада да өстім, музыкант ортада, бүкіл ортада өстім. Көруге болады ғой, баласының көргің келіп тұрады, қызық қой кішкентайсың, мектеп қабырғасында, мектептен қаштықта, сабақ, бұзықшылық жасадықта, төбелестікте бәрі болды ғой. Бірақ жаңағыдай нәрселерді көп не алмаған. Мысалы, ішімдік деген ол расымен дәмін көрген емеспін. Мен білмеймін оның дәмін. Мысалы, сол әкемнің арқасы деп білемін. Әкемнің қаталдығы деп білемін. Өйткені бір әкенің қаталдығы и және де анамның жұмсақтығы, мейірмандығы екеуі тепе-теңдікті ұстады да. И лайықты түрде тәрбие ала алдық деп ойлаймын. Анамның әлем ғаламның сұлулары татымайдау анамның күліп тұрған бейнесіне. Ол анамның бір жымиғаны жетеді. Ол жәннат мен үшін. Одан артық не айтуға болады? Жымияды анам. Бітті бүкіл нәрсені ұмытамын енді. Өз басым қарай. Күніге сөйлесем. Күніге тақырып жоқ болса да, не істеп жатсыз, қалайсыздар? Адам әрдеңені айтады, біреуді айтады, ананың жаңағы проблемаларын айтады. Тыңдап отырамын, бәрі тыңдап отырамын. Әкеммен күніге сөйлеспеймін. Әкем әлі күнге шейін. Жігіттерге де көп айтамын ғой. 2 минуттан артық сөйлеспеймін мен. Вот, бәрін айтады. Бірақ соншалық жақсы көремін. Күніге ұйқыландырамын. Әке ана, дұға тілейді, әке ана. Соның бәрі, мен ойлаймын, сол ананың мейірімділігін көрсете білген, әкенің сондай қатал тәртібін көрсете білген екеуі шығар. Екеуі бір-біріне қатты ұқсайды. Өте қатты ұқсайды. Сенің өміріңнің бір бөлшегінде, өмір сүру тәртібінде сен ұйқыдан тұрасың, не істеуің керек? Су ішуің керек. Ас ішуің керек, жұмыс істеп қайтып жатуың керек. Мысалы, осыны істемесең, ауа алмасаң сен өліп қаласың. Сол сияқты адамның өзінің өмір сүру тәртібінде бұл тұру керек та. Әкешіге құрмет деген оны. Сен құрметте, оны сыйласаң жаман болмайсың деген нәрсені айтудың өзі менің ойымша. Сондықтан кез келген жасқа әкешенің батасы, әкешенің дұғасы деген болады екен. Әке шешенің алғысы деген болады екен. Ол оған жететін дүние жоқ. Пайғамбарымыз Мұхаммед сасында айтып кетті. Ең жақсы адам кім дегенде, өмір жасы ұзақ құлшылыққа толы болған адам. Соның ішінде, яғни ата-ананың разылығын алған деген айтып тұрды пайғамбарымыз. Әке шеше, сен оның ішінен шыққасың да. Сен оның ішінен шыққасың да, қимылдаған қасыңнан біліп отырады. Ненің не екенің, көңіл күйің, настроение, келімен дұрыс болмай отқаныңды, анамен неғып отқаныңды, қан жерден білдіртпеуге тырыс, бәрін біліп қой. Сондықтан кейбір жастарың бар айтқым келген шынайы болса болды. Ал көбісі қатты ол бір жекімейді әкешесіне қатты енді ол енді бар шығар. Бірақ есесіне шынайылығын көрсетеді. Оның ар жағында жанашырлығы жатыр. Ал соны көрген әкеше жүрек тыныштығы жүрегім орнында деп айтады да. Ал жасандылығыңды көрген кезде әй деп бірдеңе дұрыс емес қой.